қаласы бірінші мектеп, үшінші сынып оқушысы Нұрлан қызы Альмира. Күз, Абай Құнанбайұлы. Сұр бұлт суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп бәжек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айрылған ағаш құрай. Біреу малма сапсиды салып иін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім, енесіне ертіп шуда жібін, жас қатындар жыртылған жамайды үйін. Қаштына қатарланып қайтса бермен, астында ақ шым жүр ол бір кілең. Қай ауылдың көшінде жабырқаңқы, күлкі ойын көрінбейді сейіл сүрен. Кемпір шал құржан қағып бала бүрсең, көңілсіз қара суық қырда жүрсең, кемік сүйек сорпасы тимеген соң, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең. Күзеу тозған, оты жоқ елдің маңы, тұман болар жел соқса шаң тозаңы, от жақпаған үйінің сыры қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы.